Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі біздің тақырып 9 мамыр жеңіс күні. 9 мая День Победы. Жаңа сөздер. Жеңіс, победа. Жауынгер, воин, солдат. Ұмытпау, не забывать. Жау, враг. Балалар, жаңа сөздерді сөздік дәптерлеріне жазып қойыңдар, сөздерді жаттап алыңдар. Оқылым 109 бет, 2 тапсырма. Мәтінді түсініп оқы. Тыңдаймыз, балалар. 9 мамыр жеңіс күні. Жауынгерлер отанды жаудан қорғады. Қорғады, защищали. Олар 4 жыл соғысты. Соғысты, воевали. Бауыржан Момышұлы, Талғат Бигелдинов, Сергей Луганский, Мәншік Мәметова, Әлия Молдағұлова, жауынгер, батырлар, герои войны, солдаты, герои. Олар жеңіске жетті. Они дошли до победы. Ұлы жеңісті адамдар ұмытпайды. Ұлы жеңіс, великая победа. Ұмытпайды, не забудут. Великую победу люди не забудут. 9 мамырда мәңгілік алауға гүл қоямыз. Мәңгілік алау, вечный огонь. Гүл қоямыз, возлагаем цветы. 9 мая мы возлагаем цветы к вечному огню. Балалар, мәтінді өздерің сами бір рет оқып шығыңдар. Жақсы. Келесі тапсырма. Жазылым. Сөздер мен сөз тіркестерін сәйкестендір. 110 бет, 3 тапсырма. Соотнеси слова, словосочетание. Жеңіс, победа, мәңгілік, вечность, батыр, герой, жаудан, от врагов, батыр жауынгерлері, воины, герои, ұмытпаймыз, не забудем, қорғады, защищали, күні, день, алау, огонь, жауынгерлер, воины или же солдаты. Балалар, сәйкестендіреміз. Ребята, надо соотнести эти 2 столбика и получить правильное словосочетание. Жұмыс істейміз, работаем. Қанеки, енді тексерейік. Тексереміз. Жеңіс күні, мәңгілік алау, батыр жауынгерлер, жаудан қорғады, батыр жауынгерлерді ұмытпаймыз. Не забудем наших героев. Балалар, сендерде дұрыс сөз тіркесі құрадыңдар деп ойлаймын. Я надеюсь, что вы правильно составили словосочетание. Сөз тіркесі, словосочетание. Айтылым, говорение. 110 бет, 5 тапсырма. Берілген сөйлемдерге сұрақ қой. Составьте вопросы к данным предложениям. Бірінші. Жыл сайын 9 мамырда жеңіс күнін тойлаймыз. Жеңіс күнін. Задаем вопрос к слову жеңіс күнін. Соғыс 4 жыл жүрді. Задаем вопрос к слову 4 жыл. Жауынгерлер отанды қорғады. Батырлар отан үшін күресті. Теперь уже составляем самостоятельно вопросы. Балалар, сұрақты құрау. Қиын емес, не сложно. Сұрақты құрау, составить вопросы. Айтылым. Устная работа. Жақсы, я надеюсь, вы все составили вопросы. Тексерейік.
Жыл сайын жеңіс күнін қашан тойлаймыз? Когда празднуем? Соғыс неше жыл жүрді? Сколько лет длилась война? Жауынгерлер не істеді? Что делали воины? Кімдер, кто отан үшін күресті? Воевали за родину. Надеюсь, у вас получились такие же предложения, вопросы, а у кого-то может чуть-чуть по-другому, но все-таки вы составили вопросительное предложение. Сұраулы сөйлем құрадыңдар, жарайсыңдар. Үй жұмысы. 4-ші тапсырма. Дұрыс нұсқасын айт. Найди правильный вариант предложения. Жеңіс күні. 1 мамыр или же 9 мамыр. Соғыс 4 жыл жүрді или же 5 жыл жүрді. Жауынгерлер үйді қорғады или отанды қорғады. Жауынгерлер майданда күресті или же сайыста күресті. Устное задание. Теперь 7-е тапсырма, письменное, жазбаша жұмыс. Вместо многоточий подставить правильный вариант окончания. Жақсы балалар, осы тапсырмалардың бәрін орындап болған соң, как только закончите все эти задания, у вас еще одно устное задание. Есте сақта, запомни. Вы можете это задание запомнить и пересказать устно. 9 мамыр жеңіс күні. Жауынгерлер отанды қорғады. Жауынгерлер батырларды ұмытпаймыз. Ребята, слово «ұмытпаймыз» мы никогда не забудем. Жақсы балалар, тапсырма түсінікті болса, үй тапсырмаларын орындаймыз, выполняем. Сау болыңдар балалар.